Баршаңызға сәлем. Бүгін каналда өте тез дайын болатын пиццаның рецебімен бөлісемін. Видеоның соңына дейін көріп тіркелуді ұмытпаңыз. Алдымен қамырын дайындаймыз. Жылы су, ашытқы салып жақсылап араластырамыз. Одан кейін қантты, тұзымыз салып тағы да араластырамыз. Сұйық майды құямыз. Толық араласып болғаннан кейін ұнымызды салып қамыр илейтін боламыз. Қамырды илеп болғаннан кейін бетін жауып бір 10 минутқа қоямыз. Одан кейін ортасындағы салмасын дайындаймыз. Кез келген шұжық, хәләл шұжықты алып, осылай дөңгелек қылып немесе кубик таптыруға болады. Өз қалауларыңызша. Мен 2 түрінен жасадым. Бірін дөңгелек, екіншісін кубик таптырып алдым. Одан кейін сырымызды теркадан өткіземіз. Сырымыз дайын. Енді қамырын алып, оқтаудың көмегімен жұқа қылып жаямыз. Қамырымыз жайып жатқан кезде пешімізді 250 градусқа қыздырып қоямыз. 15 минут бұрын қыздырып қоюымыз керек. Қамырымызды жақсылап жайғастырып, осылай жандарын дәл видеодағылай жасап шықсаңыздар болады, өз қалауларыңызша. Қамырдың бетіне кетчуп және майонез салып, қасықтың көмегімен жайып шығамын жақсылап. Жайып болғаннан кейін шұжықтарымызды қойып шығамыз. Мен 2 түрінен жасадым. Біреуін кубиктап, екіншісін дәл осындай дөңгелек қылып. Сырымызды бетіне жағып шығамыз. Айналасына жұмыртқаның сарысын жағып шықтым. Толық жабып болғаннан кейін пешінде 7-8 минутта пісіріп алатын боламын. Пиццамыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеоны ұнаса лайк басып комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.